Тұтынушылар құқығын қорғайтын бірыңғай ақпараттық жүйенің жұмысы заң нормаларын түсіндіру мен өтініштерді мейлінше тез уақытта қарастыруға бағытталған. Кезгелген тұрғын ұялы телефонның немесе компьютердің көмегімен e-tutunushi.kz электронды мекенжайы арқылы өз құқығының тапталғаны туралы хабарлай алады. Тұрғындар күн сайын тауар сатып алады, немесе белгілі бір қызмет түріне жүгінеді. Дүкеншілермен келіспей қалатын кездерде болып жатады. Мәселен, тауар сатып алған кезде тұтынушының құқығы сақталмауы мүмкін. Бірыңғай ақпараттық жүйенің негізгі міндеті туындаған сұрақтарды шешу арқылы тұрғындардың өмір сапасын жақсарту. Бұл платформа тұтынушыларға, қызмет көрсетушілерге, үкіметтік емес ұйымдарға және мемлекеттік органдарға арналған. Бірыңғай ақпараттық жүйеге шағымды қалай жеткізуге болады? Ол үшін тұтынушы сайттың басты бетінен шағым жазатын мекемені тауып алуы тиіс. Одан кейін хабарлама жіберу батырмасын басып, форманы толтыру керек. Негізгі шарт заңды тұлға мен тұтынушы дауының шын мәнінде орын алғанын растайтын құжаттың болуы. Мұнымен қоса тұтынушы өзінің толық аты жөнін, жеке сәйкестендіру номерін, электронды мекенжайы мен телефон номерін жазып тіркелуі қажет. Осы күні платформа жемісті жұмыс істеп тұр. Құқығым бұзылған жағдайда мен тұтынушылар құқығын қорғау бойынша мемлекеттік қызметке жүгіне аламын. Одан қалды база бар. Оны да қолданып көрдім. Жақында мынандай жағдай болды. Мен бутиктен косметика алғанмын. Ал оны кері қайтарайын десем, сатушы қабылдамайды. Алысқа кетпей интернетті ашып, аталмыш платформаға шағым бердім. Маған сол күні жауап берді. Бәріне осы платформаны қолданыңыздар деп кеңес беремін. Өте ыңғайлы. Мен тұтынушылық дауға тап болып, e-tutunushi.kz платформасына шағымдандым. Келесі күні маған департамент қызметкерлері хабарласты. Тұтынушы дауы менің пайдама шешілді. Ал дүкенде 14 күннің ішінде тауарды кері қайтарудан бас тартқан болатын. Ал кәсіпкерлер келіп түскен шағымдарды қалай көреді? Ол үшін бизнес өкілдері бірыңғай ақпараттық жүйеге тіркелуі керек. Бұл тұтынушылардың шағымын тікелей қабылдап, туындаған дауды дер кезінде шешуге сеп болмақ. Фариза Сылбекова, Александра Гаурт, Марат Ахмеджанов, Әмір Қойшыбаев, Көкше ақпарат.